Бүгінгі тақырыбымыз ол кеменің жүрісі, кеменің жеу тәсілі және кеменің орналасуы. Кеме А1-де және H1-де орналасады. Ол жүру тәсілі, ол тік жолмен жүреді және көлденең жолмен жүреді. Бірақ алдында ешқандай бөгет, ешқандай тосқауыл болмауы керек. Сол кезде ғана еркін жүреді. Бір қадам, екі қадам, үш қадам, төрт қадам, бес, алты, жеті қадамға еркін жүре береді. Тік жолмен, тағы бір рет қайталайын, және көлденең жолмен жүреді. Мысалы, бір жүрістің ішінде еркін тік жолмен жүреді. Және енді көлденең жол. Бұлай көлденең жолмен еркін жүреді. Тік жол және көлденең жолмен жүреді. Бірақ алдында ешқандай бөгет болмауы керек. Ал егер де біздің кемеміздің алдында бөгет болатын болса, ол бөгетті еркін жие алады. Бірақ бұл деген шашки сияқты емес. Сіздер деген жауынгерді аттамайсыздар, а жауынгердің орнына былай әдемілеп тұрып тұрасыздар. Немесе, мысалы, қарсыластың аты біздің жаққа кіріп кететін болса, біз оны аттамаймыз. Біз оны орнына тұрып, көзін жоямыз.